көрсем? Жоға, біз көппіз. Қалғандар қайда? Тау басындағы жасырын қыстақта бір ауыл панда тұрады. Жасырын қыстақта дейсің бе? Ал мен қалай таптың? Маған осы мекен-жай көрсетілген хат келді. Тұратын жеріңді ешкім білмесе, саған қалай хат барады? Мұнда бір шикілік бар. Жоқ, тағдыр өзі айдап әкелді. Өтірік айтады. Айтпақшы, Айдақыр жауынгер жайлы айтшы. Менің Айдақыр жауынгер екенімді қайдан білдің? Әлде мен соншама танымалмын ба? Жоқ, мына постерден көрдім. Сосын сыйлықтар дүкенінен мынадай шын аяқ сатып алдым. Мен шын сатып алдым бәке. Жер саған көрсетер дүнием өте көп. Сен әлі балаң үшін мақтанатын боласың. Жүр кеттік. Қане? Мен бұрыннан сені мақтан тұтам. Жетіп қалдық. Сәл қалды. Сенің де демікпен бар екен ғой. Мен де алқыны бәрен келем. Әке, саған мынау керек. Бұл әлемдегі ең ғажайып сарай. Міне, бұл батырлар залы. Бүкіл Қытайдағы кунг-фудың баға жетпес жәдігерлері осында сақталған. Мына жер қандай? Ғажап. Сенің ғажап деген келді ғой, солай ма? Себебі бұл ең ғажап сарай. Дәл солай. Тек абай бол, шамындағы заттардың бәрі осал. Сыбырлар жауынгерлердің сауыт секілді. Біреу байқамай сындырып қойып еді. Кім? Ебедейсіз біреу. Мәссаған. Бұл шатын мүйіз тұмсықтың жауынгерлік сауыты. Қалай ойлайсың, мен кисем сиям екен? Ойымның турасынан түстің. Мен де соны ойлап тұр едім. Маған сия ма? Сені білмеймін, маған сиып қалу керек. Әке, мынаған қара. Рамстаздың ату құралы. Осы арқылы ол қаншама қақпан құлатқан. Ал мынау болса, еге құйрық ұстаздың дулғалары. Сондай көп кішкентай. Мынау дельфин ұстаздың су өткізбейтін сауыты. Енді мынаған қара, Шәке. Бұл ата аңызға айналған сұңқардың жауынгерлік арбасы. Керемет арба екен. Әке, мұның не? Ештеңеге тиіспе деп айттым ғой. Ғапу өтінем. Онда шешіп орнына қояйын ба? Иә, сөйткенің жөн болады. Бірақ саған құйып қойғандай жарасып тұр. Сауыт киген қалай екен? Үстіңнен мүйіз тұмсықтың иісі шыға ма? Өзіңді қаһарман сезініп тұрсың ба? Мың жау шабылса да жеңіп шығатындай күйде тұрсың ба, әке? Соны айтшы. Айтшы қане. Бойыңда сондай сезімдер бар ма? Иә, ерекше сауыт екен. Ал мынау не үшін? Тартып көрейін бе? Аздап сасып қалдым ғой. Мүмкін басқа жәдігерлермен де ойнап көрерміз. Алға! Қане бол, тезірек! Кел, шайқасайық. Достары көмекке келді. Ой, олай болмайды ғой. Мәссаған қандай қызық. Тамаша. Ғажап! Тез айналдырайын ба? Тағы. Керемет! Қазір басылады. Жүрегім айнып кетті. Жеңілдеп қаласың. Дельфинше шайқас! Даң! Жүрегіме дәл тигіздің. Дельфин артқа қайтты. Балам, дайындал. Вау! Тура шыме тиді ғой. Енді өзің қағып ал. Қағып алдым. Жоғары лақтыр. Енді сенің кезең. Қазір сазайыңды берем. Бергелі ғой, мүйіз тұмсық. Байқа. Қазір көрсетем саған. Қазір сүзем. Сүз құлатам. Қазір құлатам. Тұра құлатам. Қазір сазайыңды берем. Осыдан көрде тұр. Ал, жеңілдің бе? Мойында. Мүйіз тұмсық ұстаз. Не болды? Не болып қалды? Сәлеметсіздер ме? Достар, мына сауыттың ішінде кім тұрғанын тауып көріңдер. Қалай ойлайсыңдар, мұнда кім жасырынып тұр? Қане? Сенің әкең. Оны қалай біліп қойдыңдар? Иә, біз бір-бірімізден айнымаймыз ғой. Әке, бұл менің достарым. Дәуіт, Өлекшін, Мешін, Тырна және Сыржыл.